еліміздің қазақ халқының тарихында бүгін бір елі ұлы қуанышты күн деп санауға болады. Начинается работа одного из самых крупных в мире нефтегазовых месторождений Кашаган, с чем поздравляю всех казахстанцев, всех нас. Мұнай-газ саласында 50 жылдан астам уақыт еңбек етіп келемін. Бірақ бұл жұмыстың Қашағанның ашылу мен Каспий теңіздегі жұмыстың орны мен үшін бөлек. Өмірімнің 25 жылы теңіздегі солтүстік Каспий жобасымен байланысты. Бұл жоба менің өмірімді түбегейлі өзгертті. Осы жобаның болашағы мол деп сенемін. Және осы жобаны дамытуға атсалысамыз. Мен Д аралында алғаш қадам басқанда бұл нысанның қаншалықты ауқымды екенін сезіндім. Бұл Эйфель мұнарасын алғаш рет көргендегі сезіммен пара-пар. Қашаған Қазақстанымыздың болашағы. Қашаған және жалпы солтүстік Каспий жобасы ғасыр жобасы деп аталады. 1992 жыл. Жақында ғана тәуелсіздік алған жас Қазақстанда алдынан үлкен өзгерістер күтіп тұрған және елге серпінді индустриялық жобалар ауадай қажет еді. Дәл сол кезде ел үкіметі Каспий теңізінің Қазақстан бөлігіндегі қорды игеруге ниетте екенін мәлімдеді. Ал 1993 жылғы ақпанда Қазақстан Каспий Шельф мемлекеттік компаниясы құрылған туралы қаулы шығып, Каспий акваториясында геология, геофизикалық зерттеу және мұнай-газ кен орындарын игеру жұмысы басталды. Қазақстанның осыған дейін теңізде мұнай өндіру тәжірибесі, оған қоса тиісті мамандары да, жабдықтары да болмағандықтан, алғашқы топ бәрін басынан бастауға мәжбүр болды және сол тарихи миссиясын орындап шықты. Қысқа мерзімде ауқымды жұмыс атқарылды. Келіссөздегі ұстанымдар анықталып, консорциумның қызмет жүргізу тұжырымдамасы әзірленді. Келіссөз нәтижесінде 1993 жылғы 3 желтоқсанда Каспий теңізінің Қазақстан бөлігіндегі қайраңында геологиялық барлау жұмысын жүргізу үшін халықаралық консорциум құру туралы келісімге қол қойылды. Солтүстік Каспий жобасының жеңісімен жетістігі бастау алған сол тарихи сәтке биыл 30 жыл толды. Өткенге көз жүгіртсек, Каспий теңізінің ортасында асқан технологиялық нысандар, мұнай мен газ өндіру және дайындауға арналған ұсақ түйегіне дейін есептеліп, ескерілген инфрақұрылымы бар орасан зор жасанды аралдар, ал ең бастысы күрделі жоба мен бүкіл ел игілігіне жұдырықтай жұмылып еңбек етіп жатқан мыңдаған жұмыскерден тұратын ұжым болмаған кезде елестету қиын. В начале 93-го года 93 жылдың басында энергетикалық тәуелсіздік пен Қазақстан экономикасының одан әрі дамуын қалай қамтамасыз ету керектігі туралы шешім қабылданды. Әрине, еліміздің экономикасында негізгі орын мұнай-газ саласына берілді. Шын мәнінде Каспий теңізі мен оның қойнауы бізді мұнайшылар ретінде көптен бері қызықтырды. Кеңес заманында Қара теңіздегі Южморгео компаниясы теңіз аумағында Каспий акваториясында алғашқы геофизикалық зерттеулер жүргізді. 1980 жылдардың аяғында Маңғышлақ нефт солтүстік Каспий теңізін барлауды бастау туралы шешім қабылдады. Кейін жүргізіліп жатқан ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша 3 ірі кен орнын көрдік. Бұл кен орындарын қалай атауға болады? Олардың екі атауына қатысты еш қиындық болмаған еді. Олар теңіздегі Қара жамбас пен Қаламқас кен орындарының жалғасы сияқты болғандықтан, оларды Қара жамбас теңіз және Қаламқас теңіз деп атауды ұйғардық. Бірақ үшінші ең үлкен кен орнын құрылымы теңізден 2-2,5 есе үлкен алыпты қалай атаймыз деп ұзақ ойланып отырдық. Бұған дейін облыс ұлы тұлға феномен Қашағанның 150 жылдығын атап өткен болатын. Осылайша кен орнын оның құрметіне Қашаған деп атайық деп шешті. Ал жаңа кен орындарын қайдан іздеу керек деген негізгі сұрақтардың біріне Каспий теңізінің қайраңында жұмыс істеу ұсынылды. Ал ол кезде мұнай-газ саласында 100 жылға жуық тәжірибесі бар Қазақстанның теңізде жұмыс істеу тәжірибесі болмаған.
не имел никакого опыта работы на море. И вот сондықтан бұл мақсатқа жету үшін танымал батыс компанияларын тарту туралы шешім қабылданды. 1993 жылы 13 ақпанда Қазақстан үкіметінің Каспий теңіздегі жұмысты бастау және тұңғыш мемлекеттік Қазақстан Каспий шельф кәсіпорнын құру туралы көпшілікке белгілі тарихи қаулысы қабылданды. И создание первой государственной компании Казахстан Каспий шельф. Әрине, бұл 1993 жыл болғандықтан, Атырауда көп нәрсе болған жоқ. Бірінші мәселе әрине кадр мәселесі еді. Мен ұзақ жылдар құрлықта барлаумен айналысқандықтан, бізде ондай мамандар болды деп айта аламын. Бірақ олардың арасында ағылшын тілінде сөйлейтіндері өте аз болды. Аудармашы мәселесі, білесіз бе, біз үшін өзекті. Бірінші кезектегі мәселе болды. Қалада педагогикалық университет болатын. Ол қазір де бар. Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университеті. Онда ағылшын тілі кафедрасы болды. Кафедра меңгерушісі Нина Викторовна Найденова. Егер облысқа шетелдік делегациялар келсе, облыс басшылығы одан әрдайым көмек сұрайды. Мен осы жобада 30 жылға жуық жұмыс істеп келемін. Және шынымды айтсам, мен мамандығымды өзгерткеніме ешқашан өкінбедім. Жобаның басталуына көз жүгіртсек, мұның бәрін қалай жасадық деп ойлаймын. Қалай жұмыс істедік? Бізде компьютерлер болған жоқ. Атыраудан әрең тапқан ағылшын шрифті бар бір ғана жазу машинкасы бар еді. Құжатты басып шығару немесе хатты аудару үшін сол машинканың босағанын күтуге тура келетін. Бірақ ол кезде біз бұларды қандай да бір қиындық деп есептемедік. Барлығы қызық болды. Жоба соншалықты жаңа, ерекше еді. Барлығы жаңаша болатын. Сонымен қатар бізде шетелдіктер мен жергілікті мамандардан құрылған бір тұтас команда болды. Біз тең дәрежеде жұмыс істедік. Біз олардан үйрендік, олар бізден үйренді. Біз қандай да бір компанияның немесе елдің тарапынан қысым жасалмас үшін ел басшылығына ұсыныс жасадық. Сол себепті әлемнің әр түкпірінде, әр түрлі елдерде жұмыс тәжірибесі бар. Былайша айтқанда, инвестиция тарту әдістерін көру үшін шетел компанияларын шақырайық дедік. Таким образом, из заинтересованных примерно около 50. Осылайша, ұзақ келіссөздерден кейін 50-ге жуық мүдделі компаниялардың ішінен 6 шетелдік компания таңдалды. Бұл фотосуретте консорциум құру туралы ақтық келісімге қол қою сәті бейнеленген. Бұл 1993 жылы 3 желтоқсанда Алматы қаласында болды. Бұл сондай салтанатты сәт болған еді. Қол қою кезінде ерекше атмосфера орын алды. Жалпы мұндай әрі құжаттар, әрі келісімдер жылдар бойы дайындалады. Ал біз мұны 6 айға жуық уақытта жасадық. Жарты жылдық мерзімде келіссөздер жүргізіп, осындай келісімге қол қою үлкен жетістік. Осы келісім негізінде қазіргі күні Қашаған іс жүзінде дамып келеді. Қашаған әлемдегі ең ірі мұнай газ кен орындарының бірі ғана емес, сонымен қатар техникалық, технологиялық және экологиялық жағынан өте күрделі жоба. Ұлттық экономиканың өркендеуіне оң ықпал тигізген алпауыт жобалардың бірі осы NCUC. Қашаған жобасындағы үлес Қазмұнайгаз портфеліндегі ірі актив. Сондай-ақ әлемдік көшбасшы компаниялармен ынтымақтастықтың арқасында біз олардың білімі мен озық тәжірибесін қабылдап, Каспий аймағында теңіз кен орындарын игеруді үйренеміз. Солтүстік Каспий жобасына 2010 жылы SP4 бағдарламасының стажер ретінде келдім. Сол кезде біз 25-26 жастағы бір топ жас маман, тәжірибеміз жоқ. Алғашқы заводқа келгенде мен таңғалдырған ол осы заводтың үлкенділігі. Және осы заводта жұмыс жасап жүрген шетелдік азаматтардың көпшілігі. Сол шетелдік азаматпен бірге бір мақсатта жұмыс жасап жүрген
қазақ азаматтары. Қазіргі уақытта 2023 жылға мысалға сол шетелдік мамандарды толықтай алмастырып, қазір біз өзіміз қазақстандық мамандықтар болып жаңағындай толықтай осы Қашаған кен орнын игеріп жатырмыз. Қашаған кен орнында жұмыс жасаған әр қызметкер, оның тәжірибесі молда, мықты. Осы 30 жылдың әрбірі осында жұмыс істеген әр адамның басынан өткен үлкенді кішілі, сөйте тұра аса маңызды мыңдаған оқиғадан тұратын жобаның бай тарихы. Бір қарағанда елеусіз көрінгенімен, осы оқиғалардың әрқайсысы тұтас мұнай-газ өнеркәсібінің де, бүкіл Қазақстанның да қайта түлеуіне үлес қосты. Бұл керемет тәжірибе болды. Үкімет алдында кен орнын игеру барысында Қойнауқатқа газ айдау жөніндегі көзқарасымызды қорғау өте қиын болды. Бірақ жобада менімен бірге жұмыс істеген әріптестерім маған көп көмектесті. Сондай-ақ пайдалы қазбаларды барлау және игеру жөніндегі орталық комиссия, өкілетті орган PSA жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, геология комитетінің сарапшылары бізге баға жетпес қолдау көрсетті. Біз жергілікті институттың керемет мамандарымен жұмыс істедік. Олар шындықты дұрыс қабылдауымызға көмектесті. Ал қазір кен орнында мұнай өндіріліп жатыр. Және ондағы мұнай көлемі біздің бастапқыда 2 ұңғымамен өндіруге қатысты болжамдарымызға өте жақын. Солтүстік Каспий жобасы елдің елеулі сын тегеуріндерге дайын екенін көрсете білген үлкен серпіліс болды. 1997 жылғы қарашада Солтүстік Каспий бойынша өнім бөлісу туралы келісімге қол қойылып, отандық мұнай өнеркәсібінде жаңа дәуір теңіз қайраңын, соның ішінде дүние жүзіндегі ең ірі кен орындарының бірі және Қазақстандағы алғашқы теңіз кен орны Қашағанды игеру басталды. Бұл мемлекет пен жеке компаниялар арасындағы орнықты дамуды және табиғи ресурстардың тиімді жұмсалуын қамтамасыз етуге арналған ынтымақтастықты көздеген маңызды қадам еді. Осылайша, еліміздің халықаралық энергетика аренасындағы сенімді әріптес ретіндегі рөлі анықталды. Қашаған кен орнын тағдырдың сыйы деп айтуға болады. Кейде мен достарымның арасында бұл біздің басымызға түскен алтын кірпіш деп айтатынмын. Ол қымбат, бағалы, бірақ құлаған кезде ауыртады. Бұл тағдырдың сыйы болды. Алайда оны игеру үшін, одан қандай да бір пайда алу үшін үлкен қаражат қажет болғандықтан, халықаралық консорциум құрылды. Сейчас, после долгих Қазір ұзақ дайындық жұмыстарынан кейін Қашағанда ауқымды өндіріс жүріп жатыр. Қашаған Қазақстанның бет бейнесі. Теңіз жұмыстары туралы, ірі мұнай жобалары туралы айтатын болсақ, Қашағанның өз орны, маңызы бар. Бұл тек Қашаған ғана емес, теңізді алыңыз, Қарашығанақты алыңыз. Осы үш қазына Құдайдың Қазақстан халқына басынан кешкен сынақтары үшін берген сыйы деп санаймын. Қазір тәжірибесі мол жастар барлық жерде жұмыс істейді. Олар кез келген шетелдік маманның кем емес. Олар Қазақстанда мұнай-газ саласын одан әрі дамытуға қабілетті деп санаймын. Қашағанда мұнай табылғаны Қазақстан мұнай-газ саласының дамуындағы жаңа кезеңі. Алайда жобаны бастап, теңіздегі жұмысқа кірісу үшін жағадан қолдау керек болды. Сол себепті де қазір Солтүстік Каспий жобасының операторы NCOC компаниясы өз тарихындағы тағы бір аса маңызды мерейтой Баутин теңіз операцияларын қолдау базасының 25 жылдығын атап өтіп отыр. Баутин базасы менің көз алдымда салынды. Жыл сайын белгілі бір өзгерістер болып тұрды. Бастапқы кезең туралы айтатын болсақ, әрине бұл қолмен жасалған үлкен жұмыс еді. Уақыты түгелі шешімін тапқан көптеген мәселелер болды. Бұл сөзім не білдіретінін айтайын. Бұл белгілі бір техниканың,
механикаландырудың жоқтығын білдіреді. Кейін айдан айға, жылдан жылға жағдай өзгере берді. Бүгінгі таңда кез келген адам базаның қандай жетістіктерге жеткенін көре алады. Бұл толық жабдықталған логистикалық база. Ол 100%-ға механикаландырылған және қол еңбегі іс жүзінде жоқ деуге болады. После окончания сейсмических работ было... Сейсмикалық жұмыстар аяқталғаннан кейін Қашағанда бұрғылау жүргізу қажеттілігі туралы түпкілікті шешім қабылданды. Была выбрана Қашағанның жайында сай бұрғылау қондырғысы таңдалды. Бұл Нигерияның Таяз аймағында жұмыс істеген бұрғылау баржасы. Ол сұрықсыз және ескі болады. Бізге оны қайта жабдықтау, қайта құру жұмыстары жүргізілгеннен кейін бәрі қалай болғандығын түсіндірді, көрсетті. Шын мәнінде бұл мүлдем жаңа қондырғы болып шықты деп айтуға болады. Оны 1997 жылы Астраханьға тасымалдады. Бір жарым жыл ішінде Астрахань кеме зауыттарында жабдықтарды монтаждау жұмыстары жүргізілді. Ол жерде нағыз халықаралық команда болды. Барлығы үшін бұл өте қызықты, маңызды жоба еді. Бәрінде керемет ынта-ішкер болды. Жобада Баутин базасында жұмыс істеп жүрген кезімде менің отбасыма ата-анам қонаққа келген бір сәт болды. Олар сол кезде Севастопольде тұрған. Ата-анам осында келді. Мен оларды жобамен таныстырғым келіп, жақында ғана шыққан біздің Окиок компаниясы дайындаған «Взлет Сұңқар» фильмін көрсеттім. Бір кезде әкемнің фильмге деген басқаша қызығушылық танытқанын көрдім, және ол маған мынадай сұрақ қойды. Бұл қандай бұрғылау? 257 ме? Иә, дәл өзі дедім. Сөйтіп әкемнің капитан болған кезде осы бұрғылау қондырғысының құрылысын әрі қарай Астраханьда жалғастыру үшін Азов теңізіне апарып, сүйреп әкелгенін білдік. Сұңқар бұрғылау баржасы межелі нүктеге 1999 жылдың тамызында келді. Біз үшін ол үлкен операция болды. Ел президенті ұңғыманы сынауға, Қашағандағы алғашқы барлау ұңғымасының алғашқы сынағына келуге және қатысуға ниет білдірді. Өйткені бұл біз үшін, еліміз үшін айтулы оқиға еді. Мұнайшылардың бетке мұнай жағу дәстүрі бар, бірақ ондай мұнай өзгеше. Оны бетке жағу өте қауіпті. Онымен улануға болады. Бет терісіне әсер етуі мүмкін. Теңіз кен орнындағы әріптестерден технологиялық сұйықтық сұрадық. Негізгі бұл дайын мұнай, бірақ зиянсыз ешқандай қауіп төндірмейді. Біз оны үлкен қысымен айдап, оны құбырларда ұстадық. Президент өзінің бетіне министрдің, әкімнің және тағы басқалардың беттеріне мұнай жағатын әйгілі сурет. Президент менен, сендегі не? Деп сұрады. Мен президентке, бұл таза мұнай емес, бұл технологиялық сұйықтық, ол ешқандай зиян келтірмейді, дедім. Атырау әуежайына келгеннен кейін көптеген журналистер болғаны анық. Президенттің баспасөз мәслихаты болды. Бүкіл әлемге Қашаған кен орны алғашқы Шығыс Қашаған ұңғымасының ашылғанын жариялайды деген хабарлама тарады. Бурение началось. Бұрғылау 1999 жылдың тамызында басталды. Барлық сақтық шараларымен өте консервативті түрде жасалды. Ұңғыманы сынай бастағанда өте жақсы ағын алдық. Бұл әлемдегі ең ірі кен орындарының бірі. Осыдан кейін құрлықтағы нысандарды салу қажеттілігі туралы мәселе туындады.
2002 жылдан бастап алдымен инфрақұрылымды құру жұмыстары жүргізілді. 2005 жылы негізгі нысандарды салу жұмыстары басталды. 2009 жылдары Қашаған жобасының қарқынды жұмыс кезінде шамамен 40 мың адам жұмыс істеді. Қарабатан зауытының алғашқы кірпіші қаланып жатқан кезде мемлекет басшысының келгені есімде. Сол кезде осы зауытқа болашақ, ал вақталық қалашыққа самал деген атаулар берілген еді. Ал мына суретте президент жобаның қалай жүзеге асырылып жатқанын көруге келген. Оның өте риза болғаны әлі есімде, тіпті керемет десем болады. На самом деле, для того, чтобы инвесторы... Шынтуайтында инвесторлардың Каспий теңізі аумағында алаңсыз және жақсы жұмыс істеуіне кедергі келтіретін тағы бір проблема болды. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Каспий жағалауындағы тек 2 елдің орнына тағы 4 жаңа мемлекет пайда болды. Осы мемлекеттердің әрқайсысының экономикалық аймақтарын аралық сызық бойынша бөлу туралы шешім қабылданды. Түптеп келген кезде, сол кезде Қазақстан мен Ресей аралық сызықпен бөлуді шешпегенде, бүгінде ауқымды жұмыс атқарып, кен орнын ашқан инвесторлардың бізге келуі екіталай еді. Каспий қайраңын барлау және жайластыру жұмысына қатысқан адамдардың ерен еңбегінің нәтижесі ел тарихындағы алғашқы жасанды теңіз аралы Ды аралы. Ол Қашаған кен орнындағы алғашқы технологиялық өндіріс кешені еді. Қазір бұл жерде шикі мұнай өндіру және қышқыл газды Қойнауқатқа кері айдау жұмысы жүріп жатыр. Құс ұшар биіктен қарағанда шексіз теңіз айдынының ортасындағы орасан зор жасанды арал мұқият құрастырылған құрылым сияқты көрінеді. Ауқымы көрген адамды таңғалдырмай қоймайтын Ды аралы Каспий теңізінің Қазақстан жақ секторында салынған жасанды аралдардың ішіндегі ең үлкені. Ойласам, осы жобаменен 15 жыл байланысты болған екенмін. Ең алдында сол 2008 жылдан бастап Қазмұнайтеңіз деген мекеме болған. Сол жылдан бастап осы өмірім, жұмысым да осы жобамен байланысты. Қазір таңда ол жоба енді үкіметімізге үлкен үлес қосып жатыр. Зауытта бастағанда мәселелердің біреуі қызметкерлердің қабілеті, білімі, тәжірибе жетеді ме жоқ па деген уайым болды. Мысалы, зауыттың өзінде бір уақытында 1500-1600 оператор жұмыс істесе, оның ішінде 400-і критикалық позиция. Ең алдыменен оларды дұрыс деңгейіне көтеру үшін осындай жұмыстар жасалынды. Дұрыс деңгейіне жеткізу үшін біз әдейі бағдарлама шығардық. Қашаған теңіз кешеніне адамдар, қызметкерлер жаңағындай тікұшақпен ұшып келеді екен. Сол тікұшаққа бірінші рет отырдық сол кезде. Тікұшақтан ұшып келе жатқанда біздің жаңа Каспий теңізінің ортасынан жасанды аралды көрдім. Енді бізге манағы құрлықта жұмыс жасап көргеннен кейін теңіз кешенінде бір көрініс, бір өзгеше бір көрініс болды. Қашаған бізге не берді? Менің пікірім, біз 120 жылдан астам Қазақстанда мұнайды біз игеріп келе жатырмыз ғой. Алайда тек осы соңғы 30 жылдың ішінде біз теңізге шығып, қазір бірінші мұнайдың пайдасын көріп отырмыз. Сонымен қатар, Каспий теңізде орналассақ та, біздің тарихымызда теңізшілер, капитандар, басқа да жаңа кемелерде жұмыс істейтін мамандар болған жоқ. Осы Қашағанның арқасында қазір сондай жас жігіттер осы жұмысты абыроймен атқарып жатыр. 30 жылда солтүстік Каспий жобасы мұнай өнеркәсібінің келбетін өзгертіп жіберді.
Бұл ресурстардың түрленуі, қоршаған ортаға қамқор болу және жергілікті қоғамдастықтармен ынтымақтас болу тарихы. Бүгінде NCOC компаниясы энергия мен экологиялық құндылықтарды үйлестіруге болатынын көрсете отырып, жауапкершілікпен орнықты дамудың үлгісі ретінде танылып отыр. Экология мәселелеріне теңіздегі операциялар басталған кезден-ақ көңіл бөлініп келеді. Ал осы еңбек етіп жатқан адамдар солтүстік Каспийдің табиғаты өте нәзік екен және оны келешек ұрпаққа аман жеткізуге өздері жауапты екенін жете түсінеді. Өйткені Қазақстанның болашағы үшін деген ұранды олар жай сөз деп емес, ұстанымына үндеу және жұмыстағы басты бағдары деп біледі. Экологияға жақын жұмыстардың біреуі Каспийдің ит балығы болашағы. Негізі Каспий бойынша ит балығы жалғыз сүт қоректі болып табылады. Каспий ит балығы саны азайып барады. Осыдан 5 жыл бұрын біз сол мәселені бағалап жол тауып бастадық. Қалай зерттейміз, қалай көмектесеміз, ит балығымыздың болашағы қандай болатын, 5 мемлекеттің аралығындағы мәселе емес па? Сондықтан біз институт Северцева деген институтымен байланысқа шығып, олармен 5 жылдық зерттеу программасына уәдемізді бердік. Осы жылы бұл 5 жылдық бағдарламасын нәтижесін көреміз. Алғашқы зерттеулерімізді жылы сезіммен еске аламын. Зерттеу жұмыстары күзде жүргізілген еді. Осы кезде біз Гербильский атындағы теплоходқа мінгенбіз. Ол ішіне барлық жабдықтарымызды, азық-түлігімізді артқан кішкентай кеме еді. Ал біз болсақ ғалым едік. Дей тұрғанмен біз ештеңеге қарамастан жұмыс істедік. Жұмыс көп болды. Бізге Каспий теңізінің Қазақстандағы бөлігіндегі жағдайды зерттеу қажет болды. Әрине, қазір 30 жылда бәрі өзгерген. Қазір бізде, яғни, ғалымдарда үлкен кемелер бар. Оған қоса қандай да бір апаттық жағдайлардан қорғайтын қолдау көрсетуші кемелер де берілген. Зерттеулерімізде де көп нәрсе өзгерген. Экологиялық компаниялардың жас мамандарымен жұмыс істейміз. Оларды жұмыстарымызға тартамыз. Біздің есігіміз ашық. Ол туралы үнемі айтып, растап отырамыз. Қоғамдық тыңдаулар қызметіміздің міндетті бөлігі. Дөңгелек үстел кездесулеріміз де міндетті бағдарлама. Жоба шеңберіндегі алғашқы амал әрекетіміз көп жылдар бұрын кеңсеге келуден не болмаса өтініш жасаудан, я жазбаша сұрату беруден емес. Ел президентінің және үкіметтің атына ашық хат жолдаудан басталды. Бұл қашаған жобасының игеруге мораторий енгізу туралы петиция болды. Біз бұл жобаның Каспий теңізіне шүбәсіз елеулі қауіп төндіретініне және оны жүзеге асырумен байланысты көптеген қатерлер бар екеніне сенімді едік. Түптеп келгенде Қазақстан мұндай алпауыт кен орнынан бас тартпады және тарта алмас та еді. Әрине, оны әрі қарай игеру қажет еді. Мұндай жағдайда бізге, экологтарға, қоғам белсенділеріне не істеу керек? Әлбетте, текке тірестен серіктестікке көшу қажет болды. Барлығымыз жобаны әрі қарай жүзеге асыру үшін экожүйеге ең төменгі қауіп деңгейімен немесе мүлдем қауіп төндірместен қандай да бір экономикалық, техникалық мәселелерді шешуге сөзсіз жұмылуымыз қажет. Сол кезде жергілікті тұрғындар жобамызға біраз күмәнмен қараған. Тіпті кейбір үкіметтік емес ұйымдар озбырлық танытқан. Алғашқы тыңдауларды өткізген кезде үкіметтік емес ұйымдар капитализмнің акулаларына жол жоқ, немесе кетіңдер деген плакаттармен шыққан. Біз осының барлығына төтеп бере алдық. Кейін ақырындап жоба қарқын ала бастады. Күш жинады. Жұртшылықпен де жұмыс жақсы жүргізіліп, компания үнемі ашықтық танытып келді. Тұрғындардың да бізге деген көзқарасы ақырындап өзгере бастады.
Қазір де қатал бақылау жүргізілгенімен бет алыс жақсарып келеді. Одна из вещей, которые мне... Маған жоба басталған кезде ең ұнаған тұстардың бірі ол жергілікті тұрғындардың, қоғамдық ұйымдардың белсенділігі. Шетелдік әріптестердің алдында бізде де демократия бар деп марқайып қалушы едік. Халық көшеге шықпаса да, мәжіліс залдарында жобаға үлкен қарсылық танытты. Мүмкін ол да дұрыс шығар. Жұмыстар өте қатал бақылаумен жүргізілді. Сондықтан да бұл өз оң ықпалын тигізді. Бұл жобада әлемдік деңгейдегі озық технология қолданылды. Өйткені бұл жердегі жағдайлардың өзгеше екендігін барлығына мәлім. Сол себепті Қашаған жобасында қолданылған жабдықтар да соңға шыққан үлгіде болды. «30 жыл» бұл адам өмірі, үлкен ұжымдағы әр қызметкердің жайнаған көзі, батыл идеялар және тосқауылдарды еңсеріп, үлкен жетістіктерге жету туралы әңгіме. Осының бәрін мүмкін еткен NCOC ұжымына мүше болған әр қызметкердің күш-жігері, ынтасы мен сенімі. Ағылшындар мен француздар, голландиялықтар мен италиялықтар, ал оның үстіне шотландиялықтар бірге жұмыс істесе, нағыз қызық сонда екен. Әрқайсысының сөздік қоры мен жаргоны біте қайнасып, өзгеше ағылшын тілі пайда болады. Бұл түрлі мәдениеттердің араласуы. Сондықтан осындай ортада жұмыс істеген адам аз болса да іште өзгереді. Көп нәрселерге басқаша қарай бастайды. Моя работа на Каспий теңізінің қайраңдағы жұмысым, яғни теңізде жұмыс істеу тәжірибем қызметімнің алтын дәуірі еді. Ол менің мұнай-газ саласына жұмыс ұйымдастыруға деген көзқарасымды өзгертті. Қазақстанда да жұмысты әлемнің басқа түкпіріндегі елдерден кем емес етіп ұйымдастыруға болатынын. Жобада батыс елдерінің ең мықты мамандары қызмет атқарды. Олар бізбен өз көзқарасын бөлісетін еді. Әрине пікірталастар мен талқылаулар орын алатын. Дегенмен, Қазақстан мұнай-газ жобаларын алдыңғы қатарлы деңгейде басқара бастады. Бұл үлкен игілік. Қаншама адам осы жобада маман ретінде өсті. Бұл нәрселер айтылуы тиіс. Бұл суда аман қалу бойынша алғашқы курсым. Бізді шетелге жіберген еді. Су және өрт сынақтарынан өту үшін Абердинге бардым. Таңертең осы хауызға келдім. Алып денелі, ұзын бойлы ірі-ірі жас жігіттер тұр. Менің бойым кішкентай болмаса да, олардың қасында өзімді құртақандай шымшық секілді сезініп қалдым. Мен қалай аман қаламын деп ойлап тұрсам, олар секір деп айғайлайды. Мен секіріп кеттім. Қайыққа мінгендей судың бетіне шықтым. Қолдарынан әл кете бастағанда олардың әлсіз екенін сол кезде білдім. Маған тормен көтеріліп, жасанды жағалауға шығу керек болды. Және ол менің қолымнан келді. Маған қол ұшын созды, қайыққа міндім. Ал мынау менің жүзіп шығып, Босиет оқу жаттығуынан өттім деп, жеңіске жеткен кезде қуаныштан жымиып тұрған сәтім. Маған NCOC компаниясының жоба тобымен жұмыс істеудің сәті түсіп, мен үшін керемет тәжірибе болды. Адамдардың барлығы ақ пейілді, бір-біріне үнемі қол ұшын созуға дайын және ортақ мақсатқа қол жеткізу бағытында бірге жұмыс істейді. Сонымен қатар мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық мамандарға толы. Мен қызмет ететін геологиялық топ көптеген талантты техникалық маманд
Олардың бәрі білімге құштар, көмектесуге әзір және жобаны жетілдіру үшін жаңа идеяларды бөлісуге дайын мамандар. Солтүстік Каспий жобасы қарқынды дамып келе жатқан елдің мұнай-газ өнеркәсібіне серпін беріп қана қойған жоба емес. Осы уақытта оның төңірегінде өңірдегі қоғамдастықты жұмылдырған күрделі инфрақұрылым қалыптасты. Бүгінде NCOC компаниясы халыққа қосымша жұмыс орындарын ұсынып, көптеген мердігер компанияны дамытып отырғанымен қатар, халықаралық деңгейде қалыптасқан жобаның арқасында өңірде ауруханалар мен мектептер, спорт кешендері және басқа да маңызды инфрақұрылым нысандары салынып, жабдықталып жатыр. Менің білуімше, күні бүгінге дейін әлеуметтік және инфрақұрылымды жобаларға $800 миллион астам қаражат жұмсалды. Ол дегеніміз, емханалар, мектептер, спорт ғимараттары, газ құбырлары, электр беру желілері және тағысын тағылар. Само значение Қашағанның Қазақстан үшін, оның экономикасы үшін маңызын асыра бағалау мүмкін емес. Бүгінгіні сараласақ, қазіргі таңда Қашағанның қажеттіліктерін қамтамасыз ететін 360 компаниядағы қазақстандық қамту үлесі 50%-дан асады. Қазақстандық және шетелдік жоғары білікті компаниялардан құрылған жоғары деңгейдегі білім мен дағдыларды меңгерген шамамен 70 компания бар. Сонымен қатар Қашаған реестрінде Қашаған ықпалының аясында жұмыс істейтін компаниялар саны 3160-тан асады. Әлеуметтік нысандардың көбі шалғай ауылдарда салынды. Соның арқасында қара домалақ қазақтың балалары білім алып, жергілікті халыққа медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Салауатты өмір салтын ұстанатындарға да жағдай жасалған. Біз осыдан 10 жыл бұрын Атырау маленькая страна деген қоғамдық бірлестік құрған болатынмын. Қолжетімдері шектеулі азаматтарды, солардың бір азғантайда болса да, аяққа тұрғыза алмасам да бір өмірлік сапасын өзгертетіндей бір сондай бір алтыма мақсат қойып келген едім. NCOC мысалға компаниясының мамандары келіп, біздің жұмысымыз туралы сұрады. Содан кейін біздер тіл табысып, сол компанияның мүшелерімен біздер жаңадай жұмыс жасап, оларда да өздерге көптеген идеяларын айтты. Мысалға бұрын отыра алмаған балдар отырып кетіп, жүре алмаған балдар жайлап тай-тай басып жүріп кетіп отырған нәтижемізде бар. Соның барлығына да қуанамыз. Біреулер үшін ұсақ нәрсе, біреулер үшін мысалға арбаның үстіне мініп отырған азаматшалардың несінің көзқарасымен қарайтын болсақ, олар үшін бір үлкен бір таудай бір мәселе. Соған NCOC-ға әрқашанда да сол рахметімізді айтып жүреміз. 30 жыл деген маған айтқызсаңыз өте қысқа мерзім. Соған 30 жылдың ішінде мына бастамамыз жаман емес деп есептеймін. Енді үлкен нәтиже күтем, үлкен үмітпен қараймын. Соған болашағымыз зор деп ойлаймын. В 2019 году, в 2020 году началась реализация проекта. 2020 жылы кардиология орталығының қолданыстағы кешеніне қосымша ғимарат құрылысы басталды. Бұл жобаны NCOC компаниясы іске асыратыны бізді қатты қуантты. Қазір бізде көп салалы клиника бар. Онда жүрекке ашық түрде ота жасалады. Және интервенциялық кардиология, аритмология, тамыр хирургиясы өте қарқынды дамып келеді. Клиника құрылғаннан бері мыңдаған ота жасалды. Әрине жаңа ғимараттың салынуы сөзсіз облысымыздың денсаулық сақтау саласы үшін үлкен жетістік. Осының бәрін жүзеге асыруға мүмкіндік беретін компанияның әлеуметтік жауапкершілігі деген осы. Тура 10 жыл бұрын NCOC компаниясымен бірлесе отырып, жазғы экологиялық мектеп жобасын бастадық.
Әрине, компанияның осы мерзім ішінде Маңғыстау мен Атырау облыстарының эколог студенттері үшін осындай бейресми экологиялық білім беру бастамаларын қолдауы біз үшін үлкен мақтаныш. Осы уақытқа дейін 200-ден астам бала жазғы экологиялық мектеп шеңберінде білім алды. Қазіргі таңда NCOC компаниясы азаматтық қоғамды, жалпы жұртшылықты жұмылдыруда жүзеге асырып жатқан тәжірибеде Қазақстандағы ең үздік тәжірибені көрсетіп жатқанын атап өткім келеді. Бүгінде біз солтүстік Каспий жобасының табысты болуына үлес қосқан адамдардың бәріне бас иеміз. Осы дарынды және талапты адамдардың еңбегі болмаса, бұл жобада осындай керемет нәтижелерге қол жетпес еді. 30 жас адам кемеліне келіп, кәсіпқой болып қалыптасатын, күш-жігері буырқанып тұратын жас. Осы жобаның тарихындағы 30 жылда толассыз жұмыс, тұрақты өсу, жетістікке жетіп, белестерді бағындырған жылдар. NCOC компаниясының мерейтойы біз үшін өте маңызды мейрам. Өйткені жоба акционерлерінің, үкіметтің ел игілігіне жарайтын ауқымды жұмысын айқындайды. 30 жылды қамтитын біздің әріптестігіміз өзара сенімге негізделді. Және ортақ мақсаттарға жету жолында дұрыс шешім қабылдау нәтижесінде нығая түсті. Барлық жоба қатысушыларына және NCOC компаниясына толағай табыс, тұрақты даму, барлық жақсылық тілейді. Это будущее Казахстан. Бұл Қазақстанның болашағы. Қазір біздегі кен орындары мұнай өндіру көлемін қысқарта бастады. Әрі қарай да қысқарта бермек. Қазақстанның экономикасы мұнай газ өндірісімен тығыз байланысты. Дәл осы ретте Қашаған мұнай өндіру көлемін арттыратын жалғыз кен орны. Ал мұнай көлемін өндіру артатын болса, демек Қазақстан бюджетіне түсетін қаржы да артады дей беріңіз. Қашаған кен орнының жалпы Қазақстан экономикасының дамуында үлкен маңызы бар дегенім осы. Білесіз бе, біздің стратегиямыз жоғары стандарттар бойынша жаңа тәсілдемелер деп аталады. Және бұл тектен тек емес. Бұл жоба ауқымы мен күрделілігі жағынан бірегей. Бұл әлемдегі ең ірі мұнай кен орындарының бірі. Оған қоса орналасқан жеріне, қоршаған ортасына және геологиялық ерекшеліктеріне, яғни өндірілетін өнім құрамындағы күкірт мөлшері мен жоғары қысымға байланысты, бұл ең қиын әрі күрделі жобалардың бірі. Осындай жобаны жүзеге асыру үшін бастамашылдық рух болуы тиіс. 30 жыл бұрын құрылған кезде де, қазірде болашақта да бұл рух компаниямызға тән. Оның қанына сіңген қасиет. Біз әлемдік деңгейдегі ең жоғары стандарттарға сәйкес ең озық технологияны қолданып, мінсіз жұмыс істеуіміз керек. Өйткені біз қателікке жол бере алмаймыз. Тағы бір айтарым, мінсіздікке қол жеткізу үшін үздіктердің арасынан табылып, қауіпсіз әрі бірлесіп жауапкершілікпен жұмыс істеу керек. Нәтижеге ұмтылу секілді мызғымас құндылықтарды мықтап ұстануымыз керек. Осындай күрделі жұмыстарды орындау барысында туындайтын мәселелерді әріптестеріммен бірге қауіпсіз әрі жылдам еңсеріп, жетістіктерімізге қуанғанымыз есімде. Мұндай сәттер эмоцияға толы болады. Шарықтау да, құлдырау да болып тұрады. Алайда оларды өзім сенетін, бірге жұмыс істеуді ұнататын адамдармен бөліскен кезде командалық рух нығая түседі. Өткен жылғы жоспарлы алдын алу мақсатындағы жөндеу жұмыстары да есімде. Ол өнеркәсіптік стандарттар бойынша ең үлкен және ауқымды жұмыс болды. Бір айдан астам уақыт бойы өндірістік алаңымызда 10 мыңнан астам адам жұмыс істеді. Бұл Олимпиада ойындары секілді. Жоспарлы жөндеу жұмыстары 4 жыл сайын өткізіліп тұрады. 4 жылдық дайындықтан кейін жөндеу жұмыстары мүлтіксіз әрі уақытылы орындалуы тиіс. Өндірістік алаңда жүрген кезінде үнемі керемет деп таңдалумен болдым. NCOC компаниясы ретінде біз осының бәрін ұйымдастырып, қауіпсіз орындай алдық. Бұл шынымен де таңғаларлық болды. Мен үшін NCOC компаниясының ұзақ мерзімді келешегі айқын. Ол 2030 жылдары және одан кейінгі кезеңде Қазақстанның үздік әрі ең ірі мұнай газ компаниясы болады. Олай деуінің себебі Қашаған Қазақстандағы ең ірі және әлеуеті ең жоғары кен орын. Сондықтан компаниямыз әлі де өсіп өркендеп, барлық мүдделі тараптардың, соның ішінде мемлекеттің игілігіне және аймақтың дамуы мен жұмыспен қамту тұрғысынан тиер пайдасы өте зор.
30 жыл. 30 лет. 30 years. 30 жыл. 30 лет. 30 лет. 30 лет. 30 жыл. 30 лет. 30 жыл. 30 лет. 30 лет. 30 жыл. 30 years. 30 жыл.